Мал сатқанда ноқтаны бермеудің сыры. Қазақта малдың киесі ноқтасында деген ырым бар. Себебі ірі қараның пірлері ноқтада отырады деп түсінеді. Сондықтан малды сатқанда ноқтасын қоса бермейді. Тіпті итті сатқанда да басындағы қарғысын берме деп айтады. Үйдің киесі иттің қарғысына да қонақтауы мүмкін. Бұл жайында ел аузында сақталған көптеген тыйым аңыздар мен ырымдар да бар. Ертеде Сыр бойында Елтай деген адам болыпты. Оған әкесінен мұраға 5 үйір жылқы қалады. Елтай базарға 1-2 жылқысынан апарып, азық-түлікке айырбастамақ болады. Жылқысы қымбат бағаланғанына қуанып, ноқтасын беріп жібереді. Содан бастап Елтайдың дәулеті кеми түседі. Жылқылары азайып, ұры мен қасқырдың жеміне айналады. Онан қалса, сіреспе ауруына ұшырап, жоқ болады. Елтай тақыр кедейге айналады. Басындағы бақытсыз күйі туралы ауылдағы бір қартқа мұңын шағады. Сонда қарт былай дейді: «Ей балам, малдың киесі ноқтада болады. Мал сатқанда бас жібін бермейтін еді. Адам үшін бас киім қаншалықты қасиетті болса, мал үшін де ноқта жібі соншалықты қастерлі. Бақ та, ырыс та көшпелі алтын тәрізді. Бағалай білмеген адамның қолынан тез шығып кетіп қалады» деген екен.